Қайырлы таң қазақ елі, жаңа ғана ояндым. Бұл кезекті влог. Бүгін таңертең тұра сап, ойға сап ете түскені фитнеске жазылу керек. Киімдерді жинай бастаймын, жалпы фитнеске бару үшін аса көп нәрсе керек емес. Егер көңіл тапсақ шешім болғандай бір, егер ұзап келіспесен батадытын. Ал фитнеске дайынмын, бірақ жаттығу залына дәл қазір емес, кешке таман барам. Оған дейін жұмысқа барып, біраз тірлік шаруаны бітіру керек. Автобусқа отырдым. Қазір Мега сауда орталығында Астана Моторс-тың топ-менеджерлерімен кездесемін. Өзімде троллейбуста топ-менеджер сияқты отырдым қазір. Мынаның аты пресс-релиз, баспасөз хабарламасы қазақша айтқанда. Бұл жерде компанияның жетістіктері жазылған 2019 жылға мінекі. Негізгісін айта кетейін, 2019 жылы Hyundai компаниясы Астана Моторс-қа қарайтын. 4765 дана Hyundai Tucson сатқан. Екінші орында Hyundai Accent, Creta үшінші сатыда. А, это смотри, кто идет. О, иди за работой. Иди за работой, журналистам. Пойдем. Рома келді. Кеше ғана Канададан келді. Рома, как ты там в Канаде? Расскажи. Канаде холодно и свежо. Зато мухи не кусают. Что, сколько заработал? Слушай, да. Ну, я думаю, пару косарей привез. Но я их сразу открыл счет в банке в канадском и сразу там оставил. BMW тоже побил рекорд. Исторически для нашей компании он продал 650 автомобилей. Это очень хороший показатель. То есть, когда начнутся уже продажи автомобилей, которые будут собраны крупноузловым методом в Алма-Ате? Мы планируем, что крупноузловым методом собранные автомобили мы начнем продавать к лету, то есть апрель-май 2020 года. Это не очень простой процесс. Почему? Потому что раз уж мы начали собирать автомобили Hyundai Motor Company, мы должны пройти несколько этапов аудита по проверке качества, и это занимает определенное время. Но вот по нашим планам в апреле-мае первые автомобили, собранные на нашем заводе, будут выпущены в рынок. И это будет две модели, это Санта-Фе и Соната. Сонымен жиынды қорытындыласам, Астана Моторс 2019 жылы жақсы өсім көрсетті. Тіпті 2013 жылдағы үздік нәтижеден асып түсті. Бил емес, былтыр 20 мыңнан астам көлікті сатқан. Сондай-ақ жаңа бағыт Next Car-ды дамытып жатыр. Баяғыда жүрілген көліктерді сатумен айналыссаң, екілік НДС жүретін. Осыған қатысты заң өзгерді. Оңтайлы сәтті Астана Моторс жақсы пайдаланып жатыр. Бұл тұрғылар 3600 көлікті сатып жіберген. Биыл көрсеткішті 7000-ға жеткізбекші. Сөйтіп-сөйтіп базарды ығыстырады. Цивилизациялы сауда. Шұғыл жаңалықтар. Қазақстанда ресейлік, армениялық және қырғызстандық көліктер заңсыз жүр. Полицейлер шетелдік нөмірмен Қазақстанда жүрген отандастарымызға қатысты талап шарттарды тапты. Шектеулер жол қозғалысы туралы заңда жазылған. Құжаттың 63-ші бабына сәйкес, басқа мемлекеттің құзыретті органында тіркелген халықаралық жол жүрісіне қатысатын және Қазақстан Республикасына бір жылдан аспайтын мерзімге әкелінетін көлік құралдарын қоспағанда, Қазақстан Республикасында жасалған немесе елге әкелінген көлік құралдары міндетті мемлекеттік тіркеуге жатады. Бұл кәдімгі заңнан цитата. Екіншісі, 65-ші баптың екінші тармағына сәйкес 30 тәулікке дейінгі үзілістермен бір жылдан астам Қазақстан Республикасының аумағында қалған көлік құралы халықаралық жол жүрісінде деп есептелмейді. Яғни, шетелдік нөмірмен Қазақстанда жүрген көлік 30 күн ел аумағында болмауы тиіс. Шетелдік нөмірмен Қазақстанда жүрген жерлестеріміздің алдында 3 нұсқа бар. Біріншісі, сол көлікті алған мемлекетке апарып арзанырақ сатып жіберу, жылдамырақ, өйткені таяуда полицейлер айып тұрағына апара бастайды көліктерді. Екінші нұсқа, алым салықтарды төлеп көлікті заңдастыру, бұл өте қымбат және қиын. Ал үшінші нұсқа, көлігіңді шетелге апарып 30 күн сол жақта бола тұру. Кейін Қазақстанға кірген соң тағы бір жыл жүруге болады.
жұмыстан үйге қайтып, сөмкемді алып, қазір фитнеске бара жатырмын. Жаңағы тіркеу мәселесіне оралсақ, әрине мен халықтың жағындамын, өйткені халық еш кінәлі емес. Егер арзан сапалы көлікті белгілі бір схемамен сатып алуға мүмкіндік болса, әрине халық қарап қалмайды ғой, ол мүмкіндікті пайдаланады. Бұл мұқтаждықтан туындаған мәселе. Бірақ екінші жағда бар бұл медальдің. Жігіттер, мысалы, сен Армениядан көлік алдың ғой, бауырым. Сол жаққа бар жатқан кезде осындай қауіп бар екені. Мемлекет аяқ асты заң шығара салатынын біле тұра, қалайша мұндайға келісіп, тәуекелге бел будың. Бұл енді әркімнің жеке мәселесі. Дегенмен, мен өзім ондай махинацияға бармайтын едім. Мен тағы айтам, медальдің екі жағы бар. Мұқтаждықтан туындаған мәселе артынша осындай қиын жағдайды тудырады. Торсыққа суды толтырып алдым, енді жүгіруге де болады. Мынан басамыз. Quick start. Және жылдамдықты 8-9-ға қойсақ болады. Әсілінде мен 20-30 минут жүгірем, әбден терді шығарам. Одан кейін барып темір терсекті көтеруге болады. Жетістік маңдай термен ғана келеді деген осы. Міне жігіттер, шынайы 30 минут, 8-ші скорспен аңқылдат бастадым, жарты сағат стопты басуға болады. Жалпы мен өзімді өмірде, жаттығуда және жұмыста аямайтын адаммын. Мұны жақсы түсінген бала кезім. О, Зидан сияқты терледім ғой. Қазір денем қызып тұр. Нағыз күштік әдістемелерді орындайтын сәт. Кеудені, қолды, престі және аяқты кәшеттайым. Кеттік. Міне, мен бауырым келді, группаласым, досым. Қазғуласым, Мұрат Шаймаран, Мектеп Аманқос, кімнің шәкіртіңізді? Кәкен ағай. Кәкен ағай. Барша бәріне сәлем осы, видеон көрі оқан. Лайк басып қойыңыздар, каналға жазылыңыздар, дұрыс па? Асқарбек деген атақты журналист, КТК-ның тілшісі, кезінде 24, KZ, Хабар телеарнасында жұмыс істеген. Ауыр-ауыр, көп болды жаттығы жасамағаныма. Соңғы рет қателеспесем 2014 жылдары барғам залға. Содан бер темір көтермеге соңы. Мен қайтадан қолға алып жатырым, өйткені 30 деген жас келеді. 30-да орда бұзған кезде қарының қампиып тұрса бір түрлі көрінеді. Сондықтан өзімді қалпыма келтіріп, секси болмақшымын. 6, 7, 8, 9, бір рәкет тағы. Ай, хорош. Өсіп барады, өсіп барады. Кейде әдемі қыздардың силуэтін байқайсында, бірақ көтенін көре алмайсың, өйткені көзілдірік жоқ қой. Егер сенде көзілдірік тақсаң, қайғыра көңіл айтып коммент қалдыр. Салмақты өлшеп жіберейік. Жаңа жылдың алдында 88 келі болғам, жігіттер. Енді қазір мінекей 86-тан сәл пәл асып тұр. Яғни прогресс бар. Дұрыс бағытта келіп жатырмын. Осымен бүгінгі влог тәмам. Келесіде көріскенше аман сау болайық.